Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы формула. Бүгінгі сабақта біз натурал сандарға арифметикалық амалдар қолдана отырып, мәтін есептер шығарып көреміз. Одан кейін әріпті өрнектерді құруды және оларды есеп шығаруда қолдануды үйренетін боламыз. Алдымен арифметикалық амалдар қолдану арқылы есептер шығарып көрейік. Біздің жағдайда мәтін есеп шығарып көреміз. Оқиық. 3 пиццаның құны 660 теңге болған. Егер пиццаның бағасы 50 теңгеге арзандаса, 7 пицца неше теңге болады? Осы сұраққа жауап беріп көрейік. Алдымен шартын құрамыз. Берілгені бойынша 3 пицца 660 теңге тұрады. Арзандау бағасы 50 теңге және табу керек 7 пиццаның бағасы. Шешуі. Ең бірінші біз не істейміз? Әрине біз ең бірінші бір пиццаның қанша тұратынын біліп алуымыз керек. Ол үшін 3 пиццаның құнын сол пиццаның санына бөлеміз. 660 бөлі 3 тең болады 220 теңге. Яғни бір пиццаның бағасы 220 теңге. Енді екінші қадамымыз. Екінші қадамымызда шартта берілген арзандауды орындаймыз. Арзандау дегеніміз не? Яғни баға төмендейді, сондықтан мына бір пиццаның бағасынан 50 теңгені азайтамын, яғни арзандатамын былай айтқанда. Сонда 170 теңге шығады. Демек енді арзандағаннан кейін менің пиццамның жаңа бағасы 170 теңге. Енді соңғы қадам не істейміз? Табу керек, 7 пиццаның бағасын табамыз. Әрине ол үшін 170 теңгені, яғни бір пиццаның бағасын сол пиццаның санына көбейтемін. 170 көбейту 7 тең болады 1190 теңге. Сонда жауабы 7 пицца 1190 теңге болады. Енді тапсырмаға кезек берейік. Әріпті өрнек құрыңыз. Бізге берілген сөйлем бойынша біз математикалық тілде әріпті өрнек құруымыз керек. Оқиық. Бірінші, шоколадтың бағасы 2 есе қымбаттап, кейін 75 теңгеге арзандады. Бұл жерде бізге шоколадтың бағасы белгісіз, яғни x деп аламыз. Одан кейін 2 есе қымбаттады деген сөз, яғни 2 еселенген x болады. Одан кейін барып 75 теңгеге арзандады. Ал арзандады дегеніміз ол азайту амалы. Сонда 2x пен 75-тің айырымы деген әріпті өрнек шығады. Келесі екінші есеп. Аяқ киім бағасы 2500 теңгеге қымбаттап, кейін 3 есе арзандады. Бұнда да бізде аяқ киімнің бастапқы бағасын біз білмейміз ғой. Оны y деп алайық, әріп ретінде. Одан кейін 2500 теңгеге қымбаттады деген сөз, 2500 теңгені қосамыз. Одан кейін 3 есе арзанды деген сөз, 3-ке бөлу амалы орындалады. Әрине бұл жерде мына қосу бірінші орындалатын болғандықтан, біз оны жақша қаламыз да, одан кейін 3-ке бөлу амалын орындаймыз. Сонда бізде не шықты? Y пен 2500 теңгенің қосындысының 3-ке бөлінісі деген әріпті өрнек пайда болды. Соңғы үшінші есебіміз, планшеттің бағасы 50 мың теңгеге арзандап, кейін 4 есе қымбаттады. Ал әріпті өрнегімізді құрайық. Планшеттің бастапқы бағасы белгісіз, сондықтан оны А деп аламыз. Мысал үшін, одан кейін ең біріншіге қараймыз. Бірінші қандай амал орындалады? 50 мың теңгеге арзандау, яғни азайту амалы. А мен 50 мыңның азайтындысы, одан кейін ғана 4-ке көбейтеміз. Себебі 4 есе қымбаттады деген шартты орындау үшін. Сонда бізде қандай әріпті өрнек шықты? А мен 50 мың теңгенің айырмасының 4-ке көбейтіндісі. Енді формула ұғымына көшейік. Формула деген не? Математикада ережелер әріптер бар теңдіктермен жазылады. Мұндай ережелер формула деп аталады. Ең бірінші біз тік төрт бұрыштың периметрінің формуласына тоқталайық. Периметр дегеніміз жазықтықтағы фигураның қабырғаларының ұзындықтарының қосындысы. Қазір біз оны жақсырақ түсінетін боламыз. Мына суретке назар аударайық. Біз не көріп тұрмыз? Тік төрт бұрыш фигурасы және бұл жерде біз тік төрт бұрыштың периметрін табу үшін келесі формуланы қолданамыз. Яғни формула бізде P тең болады, 2 еселенген A мен B-ның қосындысы.
периметр деген латынның p үлкен әріппен белгіленеді және осы әріпті өрнекпен жазылады. Енді қарайық, бұл жерде бізде a, b және p деген ұғымдарды еске сақтап алайық. A дегеніміз ол тік төртбұрыштың ұзындығы, b дегеніміз тік төртбұрыштың ені және айтқандай p дегеніміз ол периметр. Осы жерде көп балалар тік төртбұрыштың ұзындығы мен енін ажырата алмайды. Сондықтан есіңізде сақтап алыңыздар, бұл жерде қай қабырғасы ұзын болса, сол ұзындығы болады, ал қысқарақ қабырғасы ені деп аталады. Осыны ұмытпайық. Тік төртбұрыштың периметрінің формасымен жақынырақ танысып көрейік. Жаңа біз көрген p тең болады екі еселенген a мен b-ның қосындысы деген формула қалай шықты? Соны ашып жазайық. Біз айттық, иә, периметр дегеніміз тік төртбұрыштың барлық қабырғаларының ұзындықтарының қосындысы. Яғни a қосу a қосу b қосу b. Мына a-лар ол бізде тік төртбұрыштың ұзындықтары, ал b-лар ол тік төртбұрыштың ені. Сондықтан біз білеміз ғой, иә, ұқсас әріптерді топтастыруға болады. Сонда мен a қосу a дегенді 2a деп, ал b қосу b дегенді 2b деп жазаламын. Ыңғайластырып ақшамдау үшін, иә. Ал енді есеріңізде болса, ортақ көбейткішті жақшаның сыртына шығару деген ереже арқылы мен байқаймын, иә, 2a және 2b деген жерде ортақ көбейткіш ол 2. Сондықтан 2-ні жақшаның сыртына шығарайық. Сонда 2 еселенген жақшаның ішінде a қосылған b деген периметрдің формуласы осыдан шыққан екен. Енді мен ең сүйікті мысалдарымның бірі өмірден алынған мысал. Периметр деген ұғымды түсіну үшін көз алдымызға елестетейік. Ауылға бардық, сонда бір жер үйді көреміз. Сол жер үйді айнала қоршаған мына қоршауға қарайық. Не ұқсайды? Бұл бізде тік төртбұрыш фигурасына ұқсайды. Енді біз осы қоршауды алып, барлық жағын өлшеп алып, осы ұзындықтарын қоссақ, онда осыны периметр деп түсінсек болады екен. Яғни тағы да қайталайық, периметр дегеніміз тік төртбұрыштың барлық қабырғаларының ұзындықтарының қосындысы. Тапсырмаға кезек берейік. Тік төртбұрыштың периметрін табыңыз. Бұл жерде әрине a дегеніміз ұзындығы, b дегеніміз ені болады. Бірінші есеп. Ұзындығы 10 см-ге тең, ені 8 см-ге тең болатын тік төртбұрыштың периметрін табайық. Алдымен периметрдің формуласын жазып, p тең болады екі еселенген a мен b-ның қосындысы. Одан кейін мына a мен b-ның орнына сәйкесінше ұзындығы мен енінің мәндерін қоямыз. Сонда 8-ге 10-ды қоссақ 18, 2 көбейту 18 тең 36 см. Сонда жауабы 36 см. Тағы да бір мысал қарастырайық. Бұнда ұзындығы 13 дециметр, ені 9 дециметр. Дәл солай периметрдің формуласын жазып, ұзындығы мен енін орнына қойып, периметрін 44 дециметрге тең екенін табамыз. Келесі танысатын фигурамыз ол квадрат. Квадратты қазақша шаршы деп те атайды. Бұл фигураның ерекшелігі, бұнда барлық қабырлардың ұзындықтары тең болады. Мына суретке назар аударайық. Барлық қабырлары тең болады дегенді a және a деп белгілейміз. Тік төртбұрыштың айырмашылығы бұл жерде ұзындығы да ені де бірдей. Демек барлық қабырғалары да a болады. Мысалы a-ның орнына 5 қойсақ, шаршының барлық қабырғалары 5-ке тең болады. Енді бұл жерде периметр табу үшін тік төртбұрыштан да оңай болады. Себебі периметр табу үшін біз шаршының қабырғасын 4-ке көбейте саламыз. Неге? Себебі айттық қой, периметр дегеніміз барлық қабырлардың қосындысы. Ал мен a қосу a қосу a қосу a деп қосып отырғанша уақыт жұмсамай 4 еселенген a деп жаза саламын. Бұнда да p дегеніміз периметр. Енді осы периметр табуға мысал қарастырайық. Шаршының қабырғасы a тең болады 6 см. Демек 4 қабырғасы да дәл сондай 6 см-ге тең. Формула бойынша периметр табу үшін 6-ны 4-ке көбейте саламын. Сонда периметрі 24 см. Жауабын жазып қоямыз. Ал енді тік төртбұрыштың ауданын табатын формуламен танысайық.
экрандағы суретке назар аударамыз. Дәл сол біз танысқан тіктөрт бұрыш ұзындығы A, ені B деп белгіленген. Ауданын табу үшін мен жай ғана ұзындығы мен енін көбейте саламын. Бұнда да A дегеніміз ұзындық, B дегеніміз ені және S дегеніміз ауданы. Яғни байқағандарыңыздай, ауданды біз латынның үлкен S деген әріпімен белгілейміз. Квадраттың ауданы. Квадраттың ауданын табу үшін мен жай ғана екі қабырғасын көбейтемін. Айттық қой, квадраттың барлық қабырғалары тең болады. Сонда ауданын A көбейтілген A немесе A-ның квадраты деп жазуға болады. Келесі тапсырма. Олжастың атасы мен әжесі жер үйде тұрады. Олжас олардың үйіне қонаққа барғанда атасы Олжасқа үй орналасқан жер телімінің ауданын есептеуді тапсырды. Жер телімінің ауданы қанша? Жер телімі деп тұрамыз, бұл жерде жер учаскесі деп айтуға болады, иә? Экранға назар аударайық. Олжастың атасы мен әжесі тұратын үй және осы айнала қоршалған қоршау және осы жер телімі деген барлық осы жердің аумағын айтамыз ішіндегі. Бізде жазылып тұр. Жердің ұзындығы 40 метр және ені 25 метр. Алдымен шартын құрып аламыз. Белгіленгені бойынша жер телімінің ұзындығы 40 метрге тең, ені 25 метрге тең. Табу керек ауданын. Шешуі. Ең бірінші әрине ауданның формуласын жазып қоямыз. Сосын ұзындықтың орнына ұзындықтың мәнін, енінің орнына енінің мәнін жазамыз. Сонда S тең болады. 25 пен 40-тың көбейтіндісі 1000 метр квадрат. Демек, жауабын жазып қояйық. Осы жер телімінің ауданы 1000 метр квадрат. Осымен сабағымыз аяқталды. Бүгінгі сабақта біз формуламен таныстық және сол формулаға байланысты есептер шығарып көрдік. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар.